Ел президенттігіне үміткерлер сайлау алды бағдарламаларын таныстыруды жалғастырып жатыр. Әр өңірге барып тұрғындармен кездескен олар түрлі күрделі мәселемен жақын танысып, көптің көкейіндегіні тыңдап қайтты. Президенттікке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың штабы Ақтөбеде кәсіби спортшылармен кездесті. Сайлауалды бағдарламаны түсіндірген олар кейіннен ғалым және оқытушы профессорлардың пікірін тыңдады. Кандидаттың жақтастары еңбек адамдарында назардан тыс қалдырған жоқ. Сайлаушылармен кездесіп жатырмыз. Кездесуде ең басты осы біздің жаңағы кандидаттарымыздың бағдарламасын айтып, ең бастысы халықтың ешқайсысы қалмай осы сайлауға біз келуіне шақырып жатырмыз. Ал үміткер Мейрам Қажыкен жаңаөзендік мұғалімдердің пікіріне құлақ түрді. Оқытушы мәртебесі, кәсіподақ міндеті мен сыртқы саясат, экономика турасында ой білдірген сайлаушылар кандидатқа осымен 9-шы сенім каскасын табыс етті. Көп мәселе, оны түгін жазып алдым. Әрине, мен өзім педагог болғаннан кейін білем, түсінемін. Кәсіподақ бар, кәсіподақпен бірге жұмыс істеу керек. Жұмыс берушілер бірігу керек. Ол әлеуметтік әріптестіктің осы міне. Екеуі бірігіп, екеулері ортаға мәселені қойып, талқылап шешім қабылдаса, кез келген мәселені шешуге болады. Ал Қарақат Әбденнің қолдау штабы Елорда мен ел аумағындағы жұмысты пысықтады. Бұған дейін 8 облыстың 13 қаласы мен бірқатар елді мекен жұртымен кездескен кандидат ұсыныстардың ескерілетінін айтты. Кандидаттың ел өңірлеріндегі кездесулері жалғасуда. Сайлауалды штабқа қойылған талап өте жоғары. Ел өңірлерінен көптеген сұрақтар мен ұсыныстар түсіп жатыр. Сайлаушылармен кері байланыс орнатылған. Олардың барлығына білікті мамандар тиісті жауаптарын беріп жатыр. Ауыл партиясының атынан шыққан үміткер Дайрабаевтың штабы агроөнеркәсіппен елді мекендерді дамытуға көптеп мән беру керегін айтады. Қостанай облысына барып, Заречный ауылының шаруаларымен кездескен штаб өкілдері шаруалардың бірқатар сұрағына жауап берді. Қандай мәселе шешілмей жатыр? Бірінші, жанармай. Ол қымбат деп жатыр. Екінші, міне өзіңіз білесіз, осындай тыңайтқыш қымбаттады. Осы міне енді көп-көп мәселелер қымбаттап жатыр, а баға құлап жатыр. Неге? Міне шекара. Оппозициялық партияның өкілі Нұрлан Әуесбаев инфрақұрылымы нашар үйлердің жайымен танысты. Елордадағы жатақхана тұрғындарымен кездескен кандидат мұндағы жұмысшылардың еңбекақысы аз дейді. Сайлауалды бағдарламасын таныстырған ол бүгінге дейін елдің 7 аймағын аралап үлгерді. Жатақхананың жағдайы шынында да өте ауыр және басқа да толып жатқан проблемалар бар. Тұрмыс жағдайы басқа қанағаттандырмайды, сондықтан өткір сұрақтар қойылды. Енді өз кезегінде мен өзіме берілген тиісті сұрақтарға жауап бердім, осы бағытта болды. Ал үміткер Салтанат Тұрсынбекованың штабы қазір 20 өңірде жұмыс істеп тұр. Бұған дейін республиканың 7 аймағын аралап, тұрғындармен кездескен кандидат әр жиында өзінің сайлауалды бағдарламасын таныстырған еді. Ендігіде көпшіліктен түскен ұсыныс сараланып, жиі қойылатын сұрақтар талқыланып жатыр. Кездесулерде 30% уақыттың 30% жаңағы бағдарламаны айтумен түсіндірумен өтеді, қалған 70% енді жаңағы келіп жатқан халықтың проблемаларын тыңдап, олардан кері байланыс алудамыз. Бүгін 20:00-де президенттікке үміткерлер арасында дебат өтеді. Ал қарашаның 20-сында көп күткен маңызды таңдау жасалмақ. Айта кетейік, сайлауға дейінгі бір күн тыныштық күні болып есептеледі. Мадина Оқас, Алматы Риясов, Алматы телеарнасы.